Әлемнен бірер ақпар. Грекияда жолаушылар паромы өртенді. Элефетриос Венесуэлос атты су көлігі елдің Пирея қаласындағы порттан Крит аралына беттеп бара жатқан. Алайда ол жолға шыққаннан кейін 40 минуттан соң түтіндей бастады. Экипаж шұғыл түрде өртті сөндіріп, паром Пиреядағы портқа қайта оралды. Куәгерлердің айтуынша, кеме іші түтіндеп жатқанда қарбалас басталып, экипаж мүшелері оларға құтқару күйдеушелерін таратқан. Көп кешікпей бортта болған мыңнан астам адам жағаға жеткізілді. Оқиға кезінде ешкім зардап шеккен жоқ. Өрт су көлігінің көліктер тұратын бөлігінде басталған, ал оған не себеп болғаны әзірге белгісіз.